Құрметті оқырмандар, Астана қаласының бір тарихи орны, мемлекеттің қорғауындағы ескерткіштің бірі бұл жасыл мешіттің дуалы осы күнге дейін сақталған. 1895 жылы ақмолалық татар көпес Забиров өзінің қаражатына салдырған екен. Жалпы жасыл мешіт десе, мына Түркиядағы Бурса мешіті еске түседі. Ақмоланың, Астананың да өзінде осындай тарихи орындар бар екенін айтып өткім келеді. Бұл жасыл мешіттің тек дуалы ғана сақталған бүгінге дейін. Міне, қалғаны совет үкіметінің кезінде мешіттің өзі бұзылған. Бұл жасыл мешіттің дуалы. Жалпы мынау Республика мен Абай көшесінің қиылысында, Абай 41 мекенжайында орналасқан. Қазір бұл жерде, бұл жердің, мешіттің орнында үй салынған, кәдімгі қоршалған үй. Бұл жерде кімдер тұратынын енді білмеймін, бірақ осындай біздің астанамыздың да тарихи орындар бар екенін, тарихи орындар сақталғанын айтып өткім келеді.